Енді мен. Давай, бар. Давай, кеш, бар, бар, бар. Давай. А че мында терезе сындыру? Қазір жөндесем. Ал. Мында. Ага, мына сен болып. Мында? Короче, я не понимаю. А, сен менімен қайталадың ба? Оба, о. Ойбай! Абайсызда барып кетті. Может быть, вот так? Сосын болай. Жеңді. Осы жерге болып керек еді. А, ну, короче, так, короче, келесі ой. О! Короче, достар, вот келесі кезең. Ну, вообще-то мына кезең екінші кезең болатын. Ну, біз осылай болдық. Короче, сен передатерсің ғой, иә? Дады мен адам. Все. Короче, вот так, вот так, вот так, вот так болды, а? Мынау сен сияқты. А, мен шатасып кеттім ғой. Мына ең қиынын ба? О, жасадым. Короче, енді кім? Сен сызасың. На екеуін. Екеуін. Давай, сыз. Маған мына ойнап қой. Жақсы. Жақсы. Енді сен. Я. Ойбай, ёшки. Все, енді мен сызуым кезде мынадан бастайыншы. Арттыршы. Кедергі. Арттыршы, сен маған кедергі жасап тұрсың. Енді сен. Сызды. Легко. Э! Да всё, ты совсем не свой это берешь, да? Эй, ну ты офигел совсем. Давай, арқан тату ойыны. Кеттік. Короче, достар, осыдан бастамастан бұрын мен сендерге бір механизм көрсетемін. Короче, мен сендерге мынаны, егер сендер мынаны аласыңдар, короче, еще.